Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі біздің тақырып менің көйлегім жаңа. У меня новое платье. Сабақта не үйренеміз? Чему сегодня научимся? Киім атауларын айтып үйренеміз. Научимся называть виды одежды. Мәтінді түсініп оқу, сұрақтарға жауап беріп үйренеміз. Научимся читать и отвечать на вопросы. Суреттермен жұмыс істеп үйренеміз. Научимся работать с рисунками. Жаңа сөздер: киім, одежда, жейде, рубашка, шалбар, брюки, бәтеңке, ботинки, көйлек, платье, жаңа, ребята, новый, ескі, старый, ханзада, ханша, киеді, одевает. Жақсы балалар, жаңа сөздерді бір қайталап өтейік. Жейде, рубашка, шалбар, брюки, бәтеңке, ботинки, көйлек, платье, жаңа, новый, ескі, старый, ханзада, принц, ханша, принцесса, киеді, одевает. И основная тема у нас киім, одежда. Жаңа сөздерді сөздік дәптерлеріне жазып алыңдар және жаттап алыңдар. Балалар, обратите внимание, как пишутся слова, где есть специфические звуки казахского языка. Запомните их. Давайте мы с вами остановимся на слове жаңа и ескі. Жаңа – новый, ескі – старый. Эти слова отвечают на вопрос «қандай?», «какой?». 17-ші бет, 3-ші тапсырма. Мынау не, балалар? Жақсы. Мынау не? Мынау шалбар. Мынау бәтеңке. Мынау бұл не, балалар? Бұл жейде. Дұрыс, балалар. Мынау бәтеңке. Балалар, давайте разберемся, что здесь жаңа, а что здесь ескі. Балалар, мынау қандай көйлек? Давайте посмотрим, что нам скажут. Бұл жаңа көйлек. Дұрыс па, балалар? Жақсы. Мынау қандай шалбар? Мынау жаңа шалбар. Дұрыс па, балалар? Правильно ли? Ну-ка подумайте. Мынау не? Бұл бәтеңке. Бұл қандай бәтеңке? Бұл жаңа бәтеңке. Балалар, дұрыс па? Мынау не? Мынау жейде. Бұл ескі жейде. Балалар, дұрыс па? Бұл жейде ескі ме? Старая ли это рубашка? Мынау бәтеңке. Бұл қандай бәтеңке? Бұл ескі бәтеңке. Балалар, дұрыс па? Правильно ли здесь все распределено? Ойланайық, давайте подумаем. Жақсы балалар. Правильно, ребята. Вы все совершенно правильно определили. Давайте проверим теперь. Бұл жаңа көйлек. Бұл жаңа жейде. Бұл жаңа бәтеңке. Мынау ескі бәтеңке. Порванная, старая, да, ребята? Мынау ескі шалбар. Вся в заплатках. Дұрыс.
Я надеюсь, что мы с вами правильно определили. Жақсы балалар, келесі тапсырма. Тыңдалым 16 бет. Балалар, мұқият тыңдаймыз, внимательно слушаем. Қайталаймыз және оқимыз. Повторяем, потом читаем этот текст. Ханзада ақ жейде көк шалбар киеді. Ол қоңыр бәтеңке киеді. Ханзада батыр. Ханзада у нас герой, он смелый. Ол ханшаны жақсы көреді. Выражение «жақсы көреді» переводится «любит». Ханша сары көйлек киеді. Оның көйлегі ұзын. Көйлегі әдемі. Ханша ақылды. Олардың киімі таза. Тазалық, денсаулық кепілі. Жақсы балалар, дұрыс мәтінді өздерің бірлеп оқып шығыңдар, прочитайте. Старайтесь понимать текст без перевода. Жақсы балалар. Енді келесі тапсырма. Айтылым, говорение. Мына сұрақтарға жауап береміз. Надо будет ответить на данные вопросы по пройденному тексту. Ханзада не киеді, балалар? Жақсы. Ханзаданың жейдесі қандай? Ханзаданың шалбары қандай? Ханзаданың бәтеңкесі қандай? Ханша не киеді? Ханшаның көйлегі қандай? Жақсы балалар, я надеюсь, все правильно ответили. Олардың киімі қандай? Какая у них одежда? И какую пословицу вы помните на этот счет? Жақсы балалар, мына сұраққа ауызша жауап беріңдер. Ребята, вы должны устно ответить на данные вопросы. Жақсы. Келесі есте сақта, запомни. Ребята, мы с вами учим, учили и будем учить и повторять окончание притяжательной формы. Тәуелдік, жалғау. Менің шалбарым. Мои брюки. Менің көйлегім. Мое платье. Сенің шалбарың. Твои брюки. Сенің көйлегің. Твое платье. Оның шалбары. Его брюки. Оның көйлегі. Ее платье. Посмотрите, ребята, внимательно еще раз. Шалбар. Слово твердое. Почему? Потому что имеет твердую гласную «а» в корне слова. Поэтому окончание «м» будет твердое. Көйлегім. Слово мягкое, так как имеет мягкие гласные в корне. Поэтому в окончании употребляется мягкое гласное. Сенің көйлегің қандай? Какое у тебя платье? Менің көйлегім жаңа. Менің көйлегім. Мое платье. Сенің жейдең. Жейдең. Твоя рубашка. Оның шалбары көк. Его брюки. Жақсы балалар, қайталаймыз, повторяем. Енді жазылым, письменная работа, 51 бет, екінші тапсырма.
Выполняем первый столбик. Добавляем окончание притяжательной формы, ребята. И обратите внимание, что здесь у нас, как мы с вами изучали, идет процесс озвончания. Вспомните, пожалуйста, это правило. И главная ваша работа сегодня письменная – это перевести правильно данные предложения, употребляя правильный вариант притяжательной формы. Почему? Потому что здесь есть слово «моё», «твои», «его». Моя, твоя, его. Понятно, ребята? Если вам все понятно, бәрі түсінікті болса, тапсырманы орындаймыз. Выполняем задание. Сау болыңдар, балалар.